Жаңа Қорған ауданында арнайы рұқсатсыз аңға шығып, заңсыз алты қоянды аулаған азамат ұсталды. Түн жарымында тыйым салынған жарық шамды қолданған 42 жастағы тұрғынға қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері басталды. Күдікті браконьер жедел профилактикалық іс-шарасы аясында қолға түсті. Аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері далалық жерде Нива автокөлігін тоқтатқан. Тергеу барысында автокөліктің жүк салғышынан жарық шам, бір ұңғылы 12 калибрлі аңшы мылтығы, 6 қоянның өлет денесі тәркіленді. Айта кететін жайт, жүргізілген рейдтік шаралардың барысында полицейлермен 28 күнде 243 табиғат қорғау заңнамаларын бұзу дерегі анықталды.